саламатсыңар бы, балдар? Сілер менің қайрадан эфир арқылы математика сабағында көшіп жатқандығыма абдан қуаныштамын. Балдар, бізлер менен ұшыл күнге чейін көптеген темаларды, көптеген білімдерді алдық. Бүгін біз ошол алған білімдеріз бойынша тапшырмаларды атқарамыз. Бардығыңарды, балдар, бүгінгі сабаққа активді қатышуға чақырам. Балдар, сілер экрандан емнелерді көріп тұрасыңар. Ова, сілер экрандан күн желесінен үш түсін көріп тұрасыңар. Қызыл, сары, жана жашыл. Бұл жерден сілер балдар емнені байқадыңар. Қызыл, сары, жана жашыл. Азаматсыңар балдар, сілер бұл жерден екінші түс қызғылт сарының жоқ екендігін байқадыңар. Анткені қызыл түстен кейін екінші түс бұл қызғылт сары. Ал эми силерге берилген сүрөттө кызылдан кийин сары берилген. Азаматсыңар балдар, эми кийинки тапшырманы аткарабыз. Силер экрандан көп жөжөнүн сүрөтүн көрүп турасыңар. Бул жөжөлөрдүн саны бир болуш үчүн биз эмне кылсак болот? Туура балдар, бул жерде бир жөжөнү калтырып, ал эми калган жөжөлөрдү алып койсок болот. Ал эми кийинки сүрөттөн балдар, силер табакта бир алманы көрүп турасыңар. Табакта көп алма болуш үчүн биз эмне кылышыбыз керек? Туура, табактагы алмалар көп болуш үчүн биз ага дагы көп алма салышыбыз керек. Балдар, экрандан силер топчу, дөңгөлөк жана үч бурчтук формасындагы таттуу токочтун кесиндисин көрүп турасыңар. Бул жерде эмне ашык? Азаматсыңар балдар, эң туура бул жерде үч бурчтук формасындагы таттуу токоч ашык. Анткени топчу жана дөңгөлөк булар тегерек формасында, ал эми таттуу токоч үч бурчтук формасында болду. Ал эми кийинки сүрөттөн балдар, силер көк, сары, жашыл жана кызгылт сары түстөгү үч бурчтуктарды жана кызыл түстөгү сүйрүнү көрүп турасыңар. Бул сүрөттө эмне ашык? Азаматсыңар, бул сүрөттө балдар сүйрү ашык. Анткени калган сары, кызгылт сары, жашыл жана көк түстөгү үч бурчтуктар булар формасы боюнча үч бурчтук. Сүрөткө көңүл бурабыз балдар бардыгыбыз. Бул жерде сүрөттө эмне туура эмес берилген? Ойлонуп көрөбүз. Азаматсыңар балдар, бул жерде сүрөттөрдүн жайгашуу орду туура эмес. Булуттар кайсыл жактан орун алышы керек? Азаматсыңар, булуттар жогорку бөлүктүн сол тарабында орун алышы керек. Ал эми бакчы балдар, туура бак төмөнкү бөлүктүн сол жак бурчунан орун алышы керек. Азаматсыңар балдар, бул сүрөттө балдар кандай окшоштук менен чыгып жаткандыгын байкагыла. Биринчи сары түстөгү тегерек, банан жана сары түстөгү алмурут чыкты. Экинчи кызыл түстөгү үч бурчтук помидор жана кулпунай. Ал эми үчүнчү жашыл түстөгү квадрат, балаты жана бадыраң. Азаматсыңар балдар, бул экрандагы сүрөттөр бири биринен түстөрү боюнча айырмаланды. Азаматсыңар балдар, экрандан силер көк жана кызыл түстөгү тегеректерди көрүп турасыңар. Экрандын жогорку бөлүгүндө көк түстөгү үч тегерек, ал эми төмөнкү бөлүгүндө кызыл түстөгү эки тегерек. Көк түстөгү тегеректер кызыл түстөгү тегеректен канчага көп? Бирге көп. Ал эми булар тең болуш үчүн биз эмне кылышыбыз керек? Азаматсыңар балдар, тең болуш үчүн биз кызыл түстөгү дагы бир тегерекчени
кошушубуз керек. А кейінгі сүреттің эмнелерді көріп тұрасыңар. Бүтін алма жана жарым алманы көріп тұрасыңар. А жарымды табыш үшін біз эмне қылыш керекпіз. Тура балдар, жарымды табыш үшін біз бүтінді 2 тең бөлікке бөлеміз. Кейінгі тапшырма балдар, 3 бұрыштықта емес, 4 бұрыштықта емес, фигура қасыл. Квадрат тағы емес, 3 бұрыштық тағы емес. Сүйрі тағы емес. Азамат сыңар балдар, бұл тегерек формасы. Тегеректі қолыма алып, 2 жағын чойдым. Қалдым таңғалып, емне жасап қойдым. Азамат сыңар балдар, тегеректі қолға алып, 2 жағын чойсоқ, біз сүйрі жасаған болауыз. Балдар, бұл өлкөнү қантып атасақ болот? Ойлонып көрөбүз. Экрандагы сүрөттөр қандай геометриялық фигуралар менен жасалған? Азаматсыңар балдар, экрандағы өлкөнү біз 3 бұрыштықтардын өлкөсү деп атасақ болот. Экрандан балдар силер өчүргүчтү жана калемди көріп тұрасыңар. Бұл жерде қайсынысы узун? Азаматсыңар балдар, бұл жерде қалем ұзын. Нәрсені мейкіндегі жайғаштыру үшін балдар, біз қайсыл сөздерді қолданушы елек. Азаматсыңар, біз нәрсені мейкіндегі жайғаштыруда жоғарғы жана төменгі оң-сол бұрыштар, оң жақ, сол жақ, астында, үстінде, артында, алдында деген сөздерді қолданамыз. Кейінгі тапшырма, қойындардың санына жараша тегерекчелерді тарт. Біз экрандан 3 қойынды көріп тұрамыз. Кейінгі тапшырмада, балдар, біз қойындардың санына жараша тегеректерді тартышымыз керек. Біз экрандан 3 қойынды көріп тұрамыз. Анда бізге тең болуш үшін қанша тегерек керек болот? Азамат сыңар балдар, бізге 3 тегерек керек болот. Сілер экрандан 3 гүлдің сүреттін көріп тұрасыңар. Емі гүлдіргі көпөліктір келіп қонды. Бұл жерде көпөліктірдің саны қанша? Азамат сыңар балдар, бұл жерде көпөліктердің саны 2, әлемі күлдердің саны 1, 2, 3, күлдердің саны 3. Демек көпөліктер күлдердің қанчаға аз? 1-ге аз, азамат сыңар. Әлемі көпөліктер менен күлдердің саны тең болуш үшін біз әмне қылышымыз керек? Тура, дағы 1 көпөлікті чақырышымыз керек болады. Балдар, біз бүгін бұға чейін көткен бардық темаларды қайталадық, сұрауларға жауап бердік, тапшырмаларды атқардық. Сілер бұға чейін көткен бардық темаларды мықты өздештірдіңір. Саламатта қалғыла!